Нөмірі 1105 есепте былай дейді. Дәптерге 6-да 59-ші есепте суреттегі А, Э, Б суреттегідей А және А1 нүктелерін белгілеп, А нүктесінен А1 нүктесіне симметриял болатындай К түзуін салыңдар дейді. Енді қараймыз. Нүктелерге симметриялын қалай саламыз? Осы екі нүктені қосатын А, А1 кесіндісін жүргіземіз де, осы кесіндіге перпендикуляр болу керек біздің салатын түзуіміз. Демек 90 градус бұрыш жасап тұру керек. Міне мынау демек біздің К түзуіміз. Міндетті түрде міне мына екі нүктені қосамыз да, осыған өтетін жаңағы неге түзуге ол перпендикуляр болу керек кесіндіге. Енді мына жерде А1-ді қосамыз да, осыған міндетті түрде өтетін бізде перпендикуляр болу керек мына К түзуі. Енді міне барлығында үшеуінде де К түзуін салып шықтық перпендикуляр.